Барлықтарыңызға сәлем, гематолог YouTube каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз қан кетуге бейімділік тақырыбын қозғаймыз. Есімім Мағбута Абдуманаповна, 16 жылдық тәжірибем бар дәрігер гематологпын. Ал тақырыбымызды бастайық. Науқастар қабылдауға келген уақытта шағымдарына ұзақ қан кетеді деген шағымдарға шағымдану мүмкін. Мысалы, мұрның ұзақ қанайды, қызыл егім қанайды, етеккірім көп келеді, немесе зәрім қызыл түске боялады, геморройым қанайды, ұзақ уақыт тоқтамайды, немесе үлкен дәретім қара түске боялады, кофе тәріздес құсулар болады, немесе денем көгереді, ұзақ уақыт көгеру кетпейді деген шағымдармен гематологқа қаралатын болса, біз міндетті түрде оның себебін анықтауға кірісеміз. Өйткені жайдан жай қан кету белгілері науқасты мазаламайды. Ең алдымен науқастың шағымын сұрап болғаннан кейін қандай қосымша аурулар бар екенін сұрап көреміз. Өйткені мысалы созылмалы аурулардың ішінде бауыр патологиясы қан ұю қызметінің функциясын төмендетеді. Соның салдарынан да қан ұю факторлары нашар өндіріліп, кейде тромбоциттердің деңгейінде түсіруі мүмкін. Осындай көгерулер қан кету белгілеріне алып келуі мүмкін. Сондықтан да созылмалы аурулардан міндетті түрде бауыр патологиясын тексереміз. Оған қосымша анализдерден мысалы гепатит В, басқа инфекциялардан ВИЧ инфекциясын да тексеріп көреміз. Көк бауырдың, талақтың УЗИ диагностикасын өткіземіз. Одан бөлек кейбір жағдайда фибросканирование печеньді өткізуіміз мүмкін. Өйткені УЗИ кейде бауырдың құрылымын тексеріп көре алмайды. Фиброзды өзгерістер бар ма жоқ па анықтап көре алмайды. Сондықтан науқастың бауыр патологиясын міндетті түрде тексеріп өтеміз. Ал гематологиялық ауруларға келетін болсақ, жалпы қан талдамасында қан кетуге алып келетін тромбоцит көрсеткішін қарап көруіміз керек. Тромбоциттер қалыпты жағдайда, мысалы 150 мың мен 400 мың микролитрдің аралығында қалыпты деңгейде болатын болса, қан кетуге бейімділігі жоғары науқастардың тромбоциттері күрт төмен түскен кезде ғана қан кету белгілері болады. Мысалы, тромбоциттер 30 мың микролитрден түссе ғана науқаста қан кету белгілері болады. Сондықтан егер де науқастың тромбоциттері күрт төмен түсетін болса, оның себебін іздеп көреміз. Ол аутоиммундық патология болуы мүмкін. Мысалы, сүйектің кемігіне жеткілікті тромбоциттер өндіріледі, бірақ қанға түскен уақытта өмір сүру қысқа болуы мүмкін. Немесе сүйектің кемігінде өте аз өндіріледі тромбоциттер, оның орны май тінімен алмасуы мүмкін. Немесе сүйектің кемігінде фиброзды ошақтар пайда болуына байланысты тромбоциттер аз өндірілуі мүмкін. Кейде тромбоциттер В тобының витаминдерінің жетіспеушілігі пайда болған кезде де сүйектің кемігінде мегалобласт клеткалардың көп өндірілуіне байланысты қанда тромбоциттердің деңгейі төмен болуы мүмкін. Кейбір жағдайда сүйектің кемігінде патологиялық клеткалардың пайда болуына байланысты, мысалы бласт клеткалар өте көп өндірілетін болса, сау клеткалардың өндірілуі төмендейді. Сондай жағдайда тромбоциттердің деңгейі күрт төмен түсуі мүмкін. Кейбір жағдайда тромбоциттер бұрмаланып өндірілуі мүмкін. Дисмегакариоцитопоэз деп айтамыз сүйектің кемігінде, мысалы миелодиспазический синдром болған жағдайда, ондай жағдайда да қанда біз тромбоциттердің төмендеуін көреміз. Сондықтан да бұл жерде тромбоциттер күрт төмен түсетін болса, біз міндетті түрде сүйектің кемігінің диагностикасын қарап көруіміз керек. Сүйектің кемігінде қан клеткалары қалай өндіріліп тұр. Соған байланысты біз сүйектің кемігінің қызметінің өзгеруіне байланысты диагнозды қоя аламыз. Жай қан анализіне тромбоциттердің төмендеуін көріп, гематолог нақты қандай диагноз бар екенін айта алмайды, болжамдай алады. Ал нақты диагноз қою үшін міндетті түрде сүйек кемігінің диагностикасы қажет. Мысалы, жалпы қан талдамасында тромбоциттердің төмендеуімен қатар гемоглобин де төмендеуі мүмкін, лейкоцит те төмендеуі мүмкін, лейкоциттердің ішінде бласты клеткалар пайда болуы мүмкін. Осындай қосымша өзгерістерге байланысты біз болжамдай аламыз, бірақ сүйектің кемігінің диагностикасын жүргізген кезде ғана нақты науқаста қандай қан патологиясы бар екенін анықтап көре аламыз. Одан бөлек, егер де тромбоциттердің деңгейі қалыпты деңгейде болса, біз қанның ұю факторларды тексеріп көреміз. Мысалы, олар туа пайда болған, жүре пайда болған факторлардың жетіспеушілігі болып бөлінеді. Мысалы, науқаста 8-ші, 9-ші, 11-ші факторлардың жетіспеушілік пайда болатын болса, ол туа пайда болған гемофилияда болуы мүмкін. Фактор Виллибранды жетіспейтін болса, кейбір жағдайда туа пайда болған фибриногеннің жетіспеушілігі де пайда болуы мүмкін. Сирек жүре пайда болған гемофилиялық аурулар да бар. Ол жүкті әйелдерде, жүктіліктен кейін онкологиялық аурулармен ауыратын пациенттерде, немесе өзімен өзі ол дамуы мүмкін аутоиммунды
кез келген жаста науқаста өзімен өзі денеде көгерулер пайда болуы мүмкін. Мысалы, туа пайда болған гемофилия көбінесе ер кісілер ауыратын болса, оның жанұясында әкесі немесе аталарының біреуі гемофилия ауруымен ауырып, ол немересіне берілетін болса, ұл бала немересіне берілетін болса, ал жүре пайда болған гемофилия пайда болған уақытта, ол аутоиммунды кез келген жаста, кез келген жынысты пайда болуы мүмкін. Әйелдер де, ер кісілер де ауырады онымен. Науқас мысалы көгерулермен қатар етеккірінің көп келуіне, немесе зәрінің қызыл түске боялуына, мұрның ұзақ уақыт қанауына дегенде шағымдан қатар бірнеше жүйеде қан кету белгілерімен шағымданып келеді. Сондай жағдайда біз науқастың жалпы қан талдамасы мен коагулограмма анализін алу арқылы қан құю функциясында өзгерістер пайда болды ма, немесе патология пайда болды ма, немесе жалпы қан талдамасында тромбоциттердің өндірілуі бұзылды ма екен анықтап көреміз. Және де жаңа бауыр патологиясында міндетті түрде тексеріп көреміз. Кейбір жағдайда қатерлі аурулармен ауыратын науқастардың да бастапқы этаптарында, мысалы сүйек кемігі қатерлі ауру сүйекті зақымдайтын болса, сүйекте метастаз пайда болатын болса, сүйек кемігінің қызметінің бұзылуына байланысты тромбоциттер аз өндіріле бастауы мүмкін. Сол кезде науқас алғашқы шағымы қан кете бастады деп шағымданып келуі мүмкін. Сондықтан біз науқастарды жүйе бойынша барлық мүшелерінде кейбір жағдайда тексеріп өтеміз. Осылай қан кетуге байланысты науқас шағымданып келетін болса, біз барлық жағынан науқасты тексеріп өтеміз. Бұдан бөлек тағы да науқас дәрі-дәрмек ішетін болса, ұзақ уақыт, мысалы бір ауруына байланысты ұзақ уақыт дәрі-дәрмек ішетін болса, ол сүйек кемігіне токсикалық әсер ету арқылы тромбоциттің өндірілуін тежеуі мүмкін. Сондықтан науқаста қандай дәрі-дәрмек ішіп жүрген туралы сұрап көруіміз керек. Кейбір жағдайда ауру сезіміне байланысты жаңағы ауру сезім басатын НПВС, қабынуға қарсы препараттар, НПВС препараттары немесе аспириннің құрамында бар препараттарды ішетін болса, ол да қан құю қызметін бұзуы мүмкін. Ондай науқастарда гематомалар денелерінде пайда болуы мүмкін. Тағы да мысалы жүрек ауруларымен ауыратын науқастар, немесе жақында венозық тромбоз асқынулары болған науқастарға тромбопрофилактикалық ем тағайындалатын болса, антикоагулянтты терапияны алатын болса, бақылаусыз, оларда да шамадан тыс көп препаратты бақылаусыз ішуіне байланысты дозасын көбірек ішетін болса, оларда да қан кетулер болуы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде науқастан сұрап білуіміз қажет, қандай препарат ішіп жүргенін. Оның мысалы анализде біз HTV деген көрсеткіштің 1,5-2 есе жоғарылауымен қан кетуге бейімдігі жоғары екенін көре аламыз. Жақында мысалы бір балада кездейсоқ фибриногеннің өте төмен екені анықталды. Мысалы ол балаға да еректе денесінде көгерулер пайда болатын болса, қан кетуге бейімділік пайда болатын болса, міндетті түрде мысалы плазма құйылу керек екенін анасына түсіндіріп айттым. Осылай әртүрлі себептерге байланысты қан кетулер болуы мүмкін. Науқастарда қан кетуге бейімділік болуы мүмкін. Сондықтан да науқастардың жаңағы себебін анықтап алу керек алдымен. Себебіне байланысты ем тағайындаған кезде ғана оларда қан кету белгілері тоқтайды. Мысалы, жақында менде науқас үлкен миомасына байланысты операцияға дайындалып жүрген уақытта тромбоциттердің 45.000 микролитрге түскені анықталды. Ол науқас мысалы бала күнде иммунды тромбоцитопения ауруымен ауырған екен. Соған байланысты талағы оперативті жолмен алынған екен. Енді тромбоциттердің деңгейін көтеру үшін. Одан кейін де науқаста толық тромбоциттер қалыпқа келмеген. Уақыт өте келе, мысалы қазір қатты бақылауда болмаған науқас, қазір енді жасы үлкен, жаңағы балалық шақтан өткен ересектерге ауысқан периодта науқасқа миомаға операция жасайтын кез келген уақытта науқастың тромбоциттер төмен екенін анықтап отырмыз. Енді бұл қан ауруына байланысты, иммундық тромбоцитопениясына байланысты түсіп тұр ма екен, немесе дене мүшелерін тексерген уақытта бауыр патологиясы анықталып тұр. Науқаста мысалы бауыр фиброзы 3-ші дәрежесі анықталып тұр. Соған байланысты тромбоциттер төмендеп тұр ма екен? Өйткені бауыр патологиясында да тромбоциттердің өндірілуін күшейтетін тромбопоэздің қызметі төмендеуіне байланысты тромбоциттердің өндірілуі төмендеуі мүмкін. Сондықтан бұл жерде біз екі ауруға диагностика жүргізіп көреміз, салыстырып көреміз, қайсы жүйенің жетіспеушілігіне байланысты
науқастың тромбоциттері төмендеп тұр. Мысалы біз қазір науқастың нақты себебін анықтап, оған ем тағайындап, тромбоциттерін көтергеннен кейін ғана операцияға рұқсат береміз. Кейбір жағдайда науқаста қатерлі ауруына байланысты тромбоциттер түсетін болса, немесе науқаста жедел лейкоз ауруы, пластикалық анемия, аутоиммундық тромбоцитопения, миелодиспластический синдром секілді аурулар анықталатын болса, қан аурулары анықталатын болса, әр ауруының емін тағайындаған кезде ғана тромбоциттер қалыпқа келеді. Одан бөлек қан ұю қызметіне байланысты науқаста туа пайда болған немесе жүре пайда болған гемофилия ауруы анықталатын болса, оған арнайы факторларды толықтыру арқылы біз қан кету белгілерін емдей аламыз. Факторларды қалыпқа келтіру арқылы науқастың қан кету бейімділігін жоя аламыз. Сондықтан да бұл жерде нақты себебін анықтауымыз қажет. Сол кезде ғана біз науқасқа қажетті ем тағайындаған кезде қан кету бейімділігі төмендейді. Бұл не үшін қажет? Мысалы, науқас артериалдық гипертензиямен ауыратын болса, ол науқастың қан кету бейімділігінің жоғарылауы қан қысымы жоғарылаған уақытта қан кетулерге алып келуі мүмкін. Ондай жағдайда науқас мысалы миына қан кетуі мүмкін, ішкі мүшелеріне қан кетуі мүмкін, өміріне қауіп төндіреді. Және де мысалы науқасқа оперативті ем тағайындалатын болса, оның диагнозын нақты білу арқылы біз оған дайындық көмегін бере аламыз. Науқаста диагнозын білген уақытта барлық жедел көмек, қандай жедел көмек қажет екенін біліп отыра алады. Сондықтан бұл жерде жүктілікті жоспарлайтын болса да, болашақта бір операциялық ем тағайындалатын болса да, диагноз анықталған өте маңызды. Сондықтан да егерде денеде көгерулер пайда болатын болса, қан кетулер ұзақ уақыт тоқтамайтын болса, міндетті түрде гематологтың кеңесін ұсынамын. Біз мысалы себебін анықтау арқылы сізге дұрыс ем тағайындау арқылы қан кету бейімділігін жойып беруге көмек береміз.